Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы Біржан Сара айтысы. Бүгінгі сабақта қазақ және әлем әдебиетіндегі әйел теңсіздігі тақырыбын салыстыра талдайсыздар. Біржан Сара айтысының идеясын ғаламдық тұрғыдан талдап, әдеби эссе жазасыздар. Оқушылар, сіздер Біржан Сара айтысын оқып, оның идеясын талдадыңыздар. Біржан Сара айтысының идеясы әйел құқығы. Сараны жиен құлға бере көрме, қыз түгіл ер құнына келер шамаң. Байлаулы бала құстай сара сорлы, жоқ екен осы күнде мұнан жаман деп. Біржан ақын айтқандай, сараның құқығын таптап, өзінің теңі емес жиен құлға атастырып еді. Оқушылар, Біржан Сара айтысындағы әйел құқығының тапталуы сол замандардағы қазақ әдебиетінде де, әлем әдебиетінде де кездесіп жатты. Бүгін сіздер соларды Біржан Сара айтысымен салыстыра талдайсыздар. Біржан Сара айтысымен қырғыз халқының ақмыр жырындағы әйел бейнесін салыстыра талдаңыз. Біржан Сара айтысы. Жиен құл тең емес қой бұл байғұсқа, закүнде зорлық болмас жанды адамға. Жақсыны қорғып болмас бір наданға, және де аятпенен хадисте бар, жылатып берме деген еш адамға. Байлаулы бала құстай сара сорлы, жоқ екен осы күнде мұнан жаман. Қырғыз халқының ақмөр жыры. Сол құлдап, илап баратам, зордукчо жантай чалменен, арстанға ізің чалдырдың, әйнектей тонық мөріңдің, ақсақал чалға алдырдың, азапты болот қайғырдың, берметтей жүзім қалбасып, түбі келіп, мен болдым ғой қораған. Оқушылар, тапсырманы орындаңыздар. Тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабын тексерейік. Біржан Сара айтысындағы «Жиен құл тең емес қой бұл байғұсқа» деген жолдар мен қырғыз халқының ақмөр жырындағы «Ақсақал чалға алдырдың» деген жолдардан Сараның және ақмөрдің өзінің тең емес өздерінен бірнеше жас үлкен шалға атастырылып, ал ақмөрдің сол шалға ұзатылып бара жатқаны туралы білуге болады. Ал жақсыны қорғып болмас бір наданға және әйнекте тонық мөріңді деген жолдар Сараның да ақмөрдің де ерекше туған асқақ жандар екенін көрсетеді. Осындай жандарды жылатып берме деген еш адамға солқылдап илап баратам зордықты шантай шалменен дейді. Яғни осындай жақсы Сараны наданға берме, ал ақмөрді зорлықшы жантайға берме дейді. Жоқ екен осы күнде мұнан жаман деген жолдар қырғыз халқының ақмөр жырындағы ақмөрдің айтқан «Түбі келіп мен болдым ғой қораған» деген сөздермен сәйкес келеді. Екеуі де өз өмірлеріне, тағдырларына налиды. Оқушылар, сіздер өткен сабақта академиялық эссе құрылымен танысқансыздар. Қазір соны қайталап жіберіңіздер. Эссе құрылымы үш бөлімнен тұрады. Кіріспе, негізгі бөлім, қорытынды. Кіріспе, тақырыпты түсінгені туралы сөйлем, тақырыптың өзектілігі және тезис. Негізгі бөлім, тезисті қолдаушы пікір, пікірге қатысты аргумент, анализ, абзацты қорытындылаушы сөйлем. Қорытынды бөлім, кіріспедегі тезиске қайта оралу, логикалық байланысын басқа сөйлем арқылы жеткізу. Негізгі бөлім абзацтарының түйіні, эссені қорытындылаушы сөйлем. Оқушылар, эссе құрылымын еске түсіріп алдыңыздар, енді тапсырманы орындаңыздар. Кіріспе бөлімді жазуға дайындық үшін, эссе тақырыбы не туралы, тақырыптың өзектілігі не де деген сұрақтарға жауап беріңіздер. Тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабын тексерейік. Оқушылар, эссе тақырыбы әйел теңсіздігі туралы, ал тақырыптың өзектілігі Біржан Сара айтысы
және қазақ әлем әдебиетіндегі әйел теңсіздігін талдап жазу. Енді эссені жазуға кірісейік. Біржан Сара айтысы және қазақ әлем әдебиеттеріндегі әйел теңсіздігін талдап жазыңыз. Кіріспе. Тақырыпты түсінгені туралы сөйлем. Әйел теңсіздігі қыз баланың, әйел ананың, жеке бас құқықтарының сақталмауы. Бұл тақырып көптеген елдің әдебиетінде қозғалды. Ал енді тақырыптың өзектілігі. Қазақ халық ауыз әдебиетіндегі Біржан Сара айтысының да өзекті тақырыбы әйел теңсіздігі. Айтыста көтерілген мәселе қазақ және әлем әдебиеттерінде де кездеседі. Енді тезис қоясыздар. Көркем туындылардағы әйел теңсіздігі, қыз баланың сүйгеніне қосыла алмауы және оқу білімге қолы жетпей, сауатсыз болуы. Оқушылар, мінекей кіріспе бөлімді жаздыңыздар, енді негізгі бөлімді жазайық. Негізгі бөлімде тезисті қолдаушы пікірден басталады. Себебі сіздер кіріспе бөлімде тезис қойғансыздар, сол тезиске пікір білдіру керек. Өткен ғасыр әдебиеттерінде қыз баланың сүйгеніне қосыла алмай, қалың малға сатылып, атастырылып, немесе екі жақтың бір-біріне көрсеткен құрметінің нышаны ретінде берілуі кеңінен жазылды. Енді осы пікірге аргумент келтіру керек. Пікірге қатысты аргумент. Мысалы, Біржан Сара айтысында Сара ақын сұрықсыз, өзінен жасы едәуір үлкен Жиенқұлға атастырылуы. Айтыста Сара ақын, сіздердің шалқып тұрған заманыңда дені сау кез болмадым бір тазаға деп баяндайды. Енді аргументті талдау керек. Жиенқұл мырзаларына жағымпазданып, зор қызмет еткен еді. Осыған орай, Сара Жиенқұлға мырзалары Тұрысбек пен Есімбектің жасаған құрметі ретінде атастырылады. Негізгі бөлімнің жалғасы. Сонымен қатар қалың малға, байлыққа сатылған, атастырылған қыздардың тағдыры туралы жазылған шығармалар әлем әдебиеттерінде молынан кездеседі. Қырғыз халқының Ақмөр жырындағы Ақмөр қыздың солқылдап илап баратам, Зордукчы Жантай Шалменен қазақ жазушысы Спандияр Көбеевтің қалың мал романындағы Ғайшаның «Әй аға, шыныменен шалға беріп, Ғайшаның теңін таппай малға беріп», Қытай жазушысы Ба Цзинің әулет романындағы Минфеннің «Цзуэхэға тұрмысқа шықсам, бақытты боламын» деген сөздері, махаббаты үшін күрескен өз еркі өзінде болмай, байлаулы жандай сүймеген адамына қосақталған арулардың мұңы еді. Оқушылар, мінекей, пікірге қатысты аргумент келтіріліп, оған анализ жасалды. Енді абзацты қорытындылаушы сөйлем. Осы іспеттес қыздар мұңына әдебиет әлеміндегі қаламгерлер араша түскен. Негізгі бөлімнің бір абзасынан екінші абзасына өтуші сөйлем. Бұл сөйлемді кейде жазуға да болады, кейде жазбауға да болады. Қажет кезінде жазу керек. Мысалы, осы эсседе негізгі бөлімнің бір абзасынан екінші абзасына өту сөйлемі қажет болып тұр. Әйел теңсіздігі мұнымен ғана шектелген жоқ. Яғни бұл сөйлем келесі абзаста әйел теңсіздігін басқа қырын талдайтынын көрсетеді. Оқушылар, мінекей, негізгі бөлімді, кіріспе бөлімді жазып болдыңыздар, енді қорытынды бөлім. Қорытынды бөлімде кіріспедегі тезиске қайта оралу, логикалық байланысын басқа сөйлем арқылы жеткізу. Қорытындылай келе, махаббат жолында, өнер білім үйренуде құқығы тапталған қыздар өткен ғасырлардың еншісінде қалды деуге болады. Негізгі бөлім абзацтардың түйіні. Қазіргі уақытта қыздың қалың малға сатылуы, атастырылуы деген ұғым жоқ. Оқушылар, негізгі бөлім абзацтардың түйінінде неге қыздың қалың малға сатылуы, атастырылуы ғана айтылып, олардың өнер білім үйренуі туралы айтылмады? Себебі біз эсседе өнер білім оқу үйрену туралы айтқан жоқпыз. Ол екінші абзаста айтылу керек еді. Сондықтан негізгі бөлімнің түйіні бір абзац бойынша ғана шығарылды. Эссені қорытындылаушы сөйлем. 21-ші ғасыр гендерлік теңдік ғасыры. Оқушылар, кіріспе бөлімді, негізгі бөлімді, қорытынды бөлімді талдай отырып жаздық. Енді барлығын қосып, толық эссені оқиық. Біржан Сара айтысы
және қазақ әлем әдебиеттеріндегі әйел теңсіздігін талдап жазыңыз. Әйел теңсіздігі қыз баланың, әйел ананың жеке бас құқықтарының сақталмауы. Бұл тақырып көптеген елдің әдебиетінде қозғалды. Қазақ халық ауыз әдебиетіндегі Біржан Сара айтысының да өзекті тақырыбы әйел теңсіздігі. Айтыста көтерілген мәселе қазақ және әлем әдебиеттерінде де кездеседі. Көркем туындылардағы әйел теңсіздігі қыз баланың сүйгеніне қосыла алмауы және оқу білімге қолы жетпей сауатсыз болуы. Өткен ғасыр әдебиеттерінде қыз баланың сүйгеніне қосыла алмай, қалың малға сатылып, атастырылып, немесе екі жақтың бір-біріне көрсеткен құрметінің нышаны ретінде берілуі кеңінен жазылды. Мысалы, Біржан Сара айтысында Сара ақын сұрықсыз өзінен жасы едәуір үлкен Жиенқұлға атастырылуы. Айтыста Сара ақын, сіздердің шалқып тұрған заманыңда дені сау кез болмадым бір тазаға деп баяндайды. Жиенқұл мырзаларына жағымпазданып, зор қызмет еткен еді. Осыған орай Сара Жиенқұлға мырзалары Тұрысбек пен Есімбектің жасаған құрметі ретінде атастырылады. Сонымен қатар, қалың малға, байлыққа сатылған, атастырылған қыздардың тағдыры туралы жазылған шығармалар әлем әдебиеттерінде молынан кездеседі. Қырғыз халқының Ақмөр жырындағы Ақмөр қыздың солқылдап илап баратам, зордықшы Жантай Чалменен, қазақ жазушысы Спандияр Көбеевтің, қалың мал романындағы Ғайшаның, әй аға, шыныменен шалға беріп, Ғайшаның теңін таппай малға беріп, Қытай жазушысы Ба Цзиннің әулет романындағы Мингфеннің Цзуэхэға тұрмысқа шықсам, бақытты боламын деген сөздері махаббаты үшін күрескен, өз еркі өзінде болмай, байлаулы жандай сүймеген адамына қосақталған арулардың мұңы еді. Осы іспеттес қыздар мұңына әдебиет әлеміндегі қаламгерлер араша түскен. Әйел теңсіздігі мұнымен ғана шектелген жоқ. Қорытындылай келе, махаббат жолында өнер білім үйренуде құқығы тапталған қыздар өткен ғасырлардың еншісінде қалды деуге болады. Қазіргі уақытта қыздың қалың малға сатылуы, атастырылуы деген ұғым жоқ. 21-ші ғасыр гендерлік теңдік ғасыры. Мінекей оқушылар, сіздер Біржан Сара айтысының идеясын қазақ әдебиетіндегі, әлем әдебиетіндегі әйел теңсіздігі туралы жазылған туындылардың идеясымен салыстырып, әдеби талдау эссе жаздыңыздар. Оқушылар, бүгінгі сабақта қазақ және әлем әдебиетіндегі әйел теңсіздігі тақырыбын салыстыра талдадық. Біржан Сара айтысының идеясын ғаламдық тұрғыдан талдап, әдеби эссе жаздық. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар! Hello, my dear students. I'm very glad to see you. Let's start our lesson. The topic of our lesson is Your Chance to Make Waves. Today, we're going to read the text about Waves Fitness Center and we're going to do the tasks. So, are you ready to make waves? I'm sure yes. Let's get it started. Waves is the biggest and best fitness center in local area. It's got lots to offer the whole community. So, if you want to get in shape or you're looking for fun, you can visit Waves. First, we will start our visit from the Waves pool. Our task is to read the text and answer some questions. My dear students, please follow my reading. Waves pool. Our pool is much more than just a place to swim. It's big enough to keep the whole family entertained. Our wave machine, our water slide, and our ducklings area for preschool children mean that there is something for everyone. And because swimming is low impact and easy on your body,
It's a great form of exercise for the over 60s and people with disabilities. It's never too late to start. We offer water walking sessions from 10 to 11 a.m. on weekdays for those who are not used to exercise. Walking against the water really helps to build those muscles. And power pull sessions at the weekends from 9 to 10 a.m. for those with more experience. Please note that the Waves Pool has a strict admissions policy and children under 8 must be accompanied by an adult unless they are able to pass a short swimming test. Let's answer these questions. When can you do water walking? What is the answer? You are right. We can do water walking from 10 to 11 a.m. on weekdays. Question number 2. Are the children under 8 allowed to be alone in the swimming pool? And what is the answer? Of course, they aren't. The children under 8 must be accompanied by an adult. Now we are going to listen to the text, and our task is to make the sentences true or false. Let's start listening. Waves Gym. Come and work out in style at the Waves Gym. It's such a cool gym that you will want to come every day. And with opening hours from 7 a.m. to 7 p.m., you can. Simply sign up, wait a day for your gym membership to be approved, and then away you go. We offer everything from bodybuilding to simply getting fit with an active start program for complete beginners. Please book a place in advance. And a personal trainer for those of you who really want to achieve their goals. On Tuesday and Thursday mornings, you can join one of our aerobics classes, a great way to meet people and get fit, while every Friday at 12 there is a chance to join our expert group for those who really want a challenge. Please note that no children under 12 are allowed in the gym. Well, my dear students, are you ready with your answers? Have you done this task? Let's check. Sentence number 1. You have to wait 7 days for your membership to be approved. What do you think? Is it true or false? Of course, it is false, because you have to wait only 1 day for your membership to be approved. Well done. Let's continue. Beginners who want to achieve their goals can choose Active Start program. Let's check the answer. That is true. Let's continue. Number 3. Even children under 12 are able to attend training in the Waves Gym. What do you think? You are right. It is false. No children under 12 are allowed in the gym. Let's continue. Now let's visit dance classes. We're going to read the text. Please follow my reading. Dance classes are such a great way to exercise that you won't want to stop. We have a full schedule of classes from modern dance to traditional ballroom dancing.
Whether you want to improve your social life or your appearance, dance is a motivating way to a new you. And it's not just for the young and healthy. Our senior dance on Tuesday evenings is great for those over 55. It's so easy that anyone can do it. For those who are more adventurous, we also run high-energy world dance classes with fast music from around the world to keep you on your toes. Please note that all dance classes need to be booked in advance and charge an individual course fee. Children under 12 are welcome at all our sessions except world dance. Have you noticed that some of the words in the text are underlined? Let's find out the definitions of these words. Our task is to match the words with their definitions. Take your time. Are you ready to check? Let's check your answers. So, number one, schedule. You're right, that is C. A plan for carrying out a process or procedure, giving lists of intended events and times. That is very good. Let's continue. To improve. It means to make or become better. To motivate. It means provide someone with a reason for doing something. Very good. Adventurous. It means willing to take risks or to try out new methods, ideas, or experiences. Very good. And the last word, in advance. Ahead in time. Well done, my dear students. Let's continue reading. We're going to visit a new place in the Wave Fitness Center. That is racket sports. Now our task is to complete the sentences with in order to, so that, although, and whereas. Let's start. Number one. Racket sports are included in the membership fee so that you don't have to pay for them. Very good. Let's continue. In order to take part in the Waves contests in all racket sports, you should fill in an entry form. Well done! Number three. Racket sports sessions are available for all age groups, whereas children under 12 must be accompanied all the times on the courts. And the last sentence. Although the racket sports are free, you have to pay for equipment hire. Well done, my dear students. Let's continue. Our next task is to complete the phrases using either make or do. So, let's check the answers. Look at the phrases. Please try to remember all the phrases. Make an appointment.
Do your homework. Make a complaint. Make the bed. Do some exercises. Make friends. Do the housework. Make a mistake. Make a noise. Make sure. Make up your mind. Do well at something. Do your best. Make a decision. Make a fuss. Make an effort. Make a mess. Make you good. Make a phone call. Make money. Do the washing up. Do the shopping. Make a suggestion. And the last one, make a meal. Now, dear students, let's do this task. Our task is to rewrite the sentences in reported speech. Please look at the sentences. I hope you are ready. Let's check the answers. Please follow my reading. The customer said that the tennis racket was expensive. Bill said that he had seen a great football match the day before. Number 3. Aijan asked me if I had done Pilates the day before. Number 4. They asked where the football match was. And the last sentence, he told us not to make a mistake. Well done, my dear students. Let's continue. Boys and girls, now let's play a game. I'm going to spell you a word and your task is to guess it. For example, P-I-L-A-T-E-S. Do you know the word? You are right, that is Pilates. Let's continue. Let's continue. The next word. S-C-H-E-D-U-L-E. I hope you remember this word. And the correct answer is schedule. Well done, my dear students. And let's continue. A-D-V-E-N-T-U-R-O-U-S. So, what do you think? You're right, that is adventurous. And the last word. C-O-M-P-E-T-I-T-I-V-E. I'm sure you know the word. And the word is competitive. Well done, my dear students. So, my dear students, today we have done a lot. Today we have read the text about Waves Fitness Center and we have done a lot of tasks. Well done, my dear students. My dear students, the lesson is over for today. See you next time. Thank you. Goodbye. Сәлеметсіздер ме оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы есептерді шығаруда векторларды қолдану. Бүгінгі сабақта векторды есептер шығаруда қолдануды үйренесіз. Алдыменен өткен сабақты еске түсірейік. Жазықтықтағы түзулердің теңдеулеріне байланысты өз ара орналасуы, яғни екі түзудің берілуі, олардың арасындағы бізде нормаль векторлар, енді екі түзу бізде параллель болады, онда
қандай шарт орындалу керек? Әрине, n1 векторы тең t көбейтілген n2 векторына тең болатындай t саны табылу керек. Мұндағы n1 мен n2 ол нормаль векторлар. Сәйкесінше бізде балалар осы нормаль векторлардың координаттары да мына келесі теңдік арқылы орындалу керек. Яғни a1 тең t көбейтілген a2-ге, b1 тең t көбейтілген b2-ге. Екі түзу қиылсады, демек олардың арасындағы бұрыш келесі формула арқылы анықталады. Екі түзу перпендикуляр орналасуы үшін екеуінің нормаль векторларының скаляр көбейтіндісі 0-ге тең болу керек. Соңғы берілген формула ол ненің формуласы? Әрине, A0 нүктесінен L түзуіне дейінгі D қашықтықты табу формуласы. Бірнеше тапсырмалар орындайық. Берілген нүктеден берілген түзуге дейінгі қашықтықты табыңыз. Нүктелердің координаттары 4-те 3, түзуіміз 3x қосылған 4y азайтылған 4 тең 0 деген теңдеуімен берілген. Есепті шешу үшін екеуінің ара қашықтығын табу формуласын еске түсірейік. Демек бізде, балалар, бұл жерде нормаль вектордың координаттары керек екен. Берілген түзуден нормаль вектордың координаттарын табайық. X-і 3-ке тең, y-і 4-ке тең. Ал берілген нүктеміз ол бастапқы берілген нүкте ретінде алға болады екен. Демек, D тең алымында 3 көбейтілген 4 қосылған 4 көбейтілген 3 азайтылған 4 бөлімінде түбірасында 3-тің квадраты қосылған 4-тің квадраты тең алымында 3-ке 4-ті көбейтіп 4-ке 3-ті көбейтіп 4-ті азайтқанда нәтижесінде 20 шықты, бөлімінде түбірасында 25 шықты. Ол тең алымында 20 бөлінген бөлімінде 25-тен 5 шығады. 20-ны 5-ке бөлсек 4-ке тең. Демек, берілген есептің жауабы 4. Келесі тапсырма. A, B, C үшбұрышы төбелерінің координаттары берілген. Координаттары A нүктесінің координаты 2-де 1, B нүктесінің координаттары минус 1-де 4, C нүктесінің координаттары 3-де минус 2. Бірінші, A, B, A, C, B, C түзулері теңдеулерін. Екінші, B, H бейіктігін. Үшінші, B, A, C бұрышын табыңыз дейді. Берілген осы нүктелерді шешу үшін алдыменен оның геометриялық жағдайын қарастырайық. Яғни, декарттық координаталық жүйеге үш нүктені белгілеп, ол нүктені тізбекте қосатын үш бұрышты көрейік. Осы берілген үш бұрыштан бізге A, B, B, C, A, C түзулерін теңдеулерін, яғни осы нүктелер арқылы өтетін табу керек. Екінші, B, H бейіктігін табу керек. Үшінші, B, A, C, яғни мына жердегі A бұрышын табуымыз керек. Демек, әрғайсын енді жеке-жеке есептейік. Жалпы тапсырмада бізде үш нүкте берілген. Бірінші, A, B, A, C, B, C түзулерін, теңдеулерін табамыз. Ол үшін бізге келесі формулалар қажет екен. Осы формулаға қою арқылы нәтижесін алады екенбіз. Демек, бірінші, A, B түзуін табайық. Бұл жердегі x1, y1 координаттарының орнында алдыменен мына жерде AB нүктесінің координаттарын пайдаланамыз. X1, y1 ретінде ол A нүктесінің координаттары, x2, y2 ретінде ол B нүктесінің координаттарын қолданамыз екенбіз. Сонда алымында x азайтылған 2 бөлімінде минус 1 азайтылған 2 тең. Алымында y азайтылған 1 бөлімінде 4 азайтылған 1. Міні орнына қойып алдық, енді арғарай есептейміз. X азайтылған 2 бөлінген минус 3 тең. Y азайтылған 1 алымында бөлімінде 3. Енді пропорция құру арқылы келесі жалпы түзудің теңдеуін алады екеміз. Сонда жалпы теңдеуі 3x қосылған 3y азайтылған 9 тең 0. Сонда AB нүктелері арқылы өтетін түзудің теңдеуі. Дәл осы секілді балалар біз AC, BC түзуінің теңдеулерін құрып алатын кеміз. AC түзуі алымында x азайтылған 2 бөлімінде 3 азайтылған 2 тең. Алымында y азайтылған 1 бөлімінде минус 2 азайтылған 1. Сонда арғарай жалғастыратын болсақ, біз x азайтылған 2 бөлінген 1 тең, y азайтылған 1 бөлінген минус 3.
пропорция ретінде екеуін көбейтіп, келесі нәтижені аламыз. Минус 3x азайтылған y қосылған 7 тең 0. Осы шыққан соңғы теңде ол АЦ түзуінің теңдеуі. Дәл сол секілді БЦ түзуін тапсақ, яғни бұл жерде x1, y1 ретінде B нүктесінің координаттарын пайдаланамыз, x2, y2 ретінде C нүктесінің координаттарын пайдаланамыз. Орына алып барып қойып, келесі нәтижені аламыз. Минус 6x азайтылған 4y қосылған 10 тең 0-ге. Міне соңғы шыққан теңдеу БЦ түзуінің теңдеуі. Есепті шығаруды жалғастырамыз. Бізде үш бұрыштың төбелері берілген координаттармен, енді екінші балалар біз BH биіктігін табайық. Мұндағы бізде BH биіктігі B нүктесінен AC түзуіне дейінгі қашықтыққа тең. Демек, бізге ара қашықтықты табатын формуланы пайдаланады екенбіз. Сонда бізге балалар бұл жерде нормаль вектордың координаттары қажет. Берілген бізде қолданамыз AC түзуін. Ол не үшін қолданып тұрмыз? BH биіктігі ол AC түзуіне перпендикуляр түсірілген. Демек, AC түзуін біз тауып алдық. Енді осы түзудің теңдеуінен біз N вектор, нормаль векторының координаттарын алады екеміз. Оның координаттары минус 3-те минус 1. Ал B нүктесінің координаттары ол бастапқы A0 нүктесінің координаттары ретінде қолданамыз. Себебі бізде B нүктесі AC түзуінің бойында жатқан жоқ. Сонда D тең, арақашықтығы ол тең, алып барып формуланың әрғайсын мәнін сандық мәнге алмастырамыз. Сонда алымында минус 3, көбейтілген минус 1, қосылған минус 1, көбейтілген 4, қосылған 7. Бөлімінде түбір астында минус 3-тің квадраты қосылған минус 1-дің квадратына тең. Алымында сандық мәндерді көбейтіп қосып нәтижесін алғанда 6 шықты, бөлімінде түбір астында 10 шықты. Енді иррационалдықтан құтылайық. Демек, бөліміндегі түбір асты 10-нан құтылу үшін алымында бөлімінде түбір асты 10-ға көбейтеді екенбіз. Алымында 6 түбір астында 10, бөлімінде түбір асты 10, көбейтілген түбір асты 10. Тең алымында 6 түбір асты 10, бөлімінде 10 шықты. Нәтижесінде 6 мен 10 қысқараттағыны алымында 3 көбейтілген түбір асты 10, бөлімінде 5 шығады екен. Осы шыққан соңғы нәтиже балалар бізде BH биіктігінің арақашықтығын береді екен. Келесі балалар үшінші бізде BAC бұрышын табуды сұрады есепте. Демек, бұрыш BAC ол AB векторы мен AC векторының арасындағы бұрышты береді екен. Онда біз алдымен AB векторы мен AC векторының координаттарын табу керек. Сонда AB векторының координаттары ол минус 3-те 3. Бұл қалай табылды? Әрине білеміз, біз B-ның координаттарынан A-ның координаттарын азайтады екенбіз. Нәтижесінде келесі координатты алдық. Келесі AC векторының координаттары дәл сол секілді C нүктесінің координаттарынан A нүктесінің координаттарын азайтамыз. Сонда X 1, Y минус 3 шықты. Міне, бізге керек векторларды таптық. Енді екі түзудің арасындағы бұрышты табатын формуланы пайдалану арқылы келесіні аламыз. Яғни косинус бұрыш BAC мында табу жатқанымыз тең, ол AB векторы мен AC векторының скаляр көбейтіндісін AB векторының мен AC векторының ұзындықтарының көбейтіндісін бөлінісіне тең екен. Енді осы жердегі AB AC векторларын сандық мәнге алмастырамыз. Сонда тең алымында минус 3 көбейтілген 1 қосылған 3 көбейтілген минус 3-ке. Бөлімінде түбір астында минус 3-тің квадраты қосылған 3-тің квадраты. Көбейту келесі түбіріміз ол түбір астында 1-дің квадраты қосылған минус 3-тің квадратына. Тең алымында есептегенде минус 12 шықты. Бөлімінде бірінші түбірден түбір асты 18, екінші түбірде түбір астындан 10 шығады. Тең минусты бөлшектің алдына жібереміз. Сонда минус бөлшек алымында 12, бөлімінде түбір астында 18-ді келесі түрде жазамын. Яғни түбірдің қасиетін пайдалану арқылы. Түбір астында 9, көбейтілген түбір астында 2, көбейтілген түбір асты 10-ды да келесі түрде жазуға болады екен. Түбір астында 2, көбейтілген түбір астында 5. Тең минус алымында 12, бөлімінде түбір астында 9-дан 3 шығады. 2 түбір асты 2-ні көбейтетін болсақ, түбір астында 4, одан 2 шығады.
үш жердегі 2006 түбір астында 5-ті қалды. Міні соңында 12 мен 6 қысқарады. Тең минус алымында 2 бөлімінде түбір астында 5 болды. Тағы да біз нәжерден иррационалдықтан құтылады екеміз. Нәтижесінде минус 2 түбір асты 5 бөлінген 5 шықты. Осы соңғы шыққан нәтиже балалар бізде, яғни Б атсы бұрышын береді екен. Келесі тапсырма. Үш бұрыштың биіктіктері бір нүктеде қиылысатынын дәлелдеңіз. Балалар, біз білеміз, үш бұрышта үш биіктік болады. Ол биіктіктер жүргізгенде бір нүктеде қиылысатын. Бірақ оны қалай дәлелдейтінімізді келесі есепті дәлелдеу барысында көз жеткізейік. Геометриялық жағдайы балалар мына. Бізде HA, HB, HC түзулері A, B, C төбелерінен жүргізілген биіктіктер жататын түзулер болсын. Осындағы HA мен HB түзуі H нүктесінде қиылсын. Олай болса, бізде HA түзуі BC үшбұрыштың кесіндісіне қандай перпендикуляр. Ал HB түзуі, мұны, HB түзуі ол AC үшбұрыштың қабырғасына перпендикуляр болады екен. Сондықтан HA мен BC қабырғалары перпендикуляр, және HB мен AC перпендикуляр болуы керек, немесе HA векторы мен BC векторының скаляр көбейтіндісі 0-ге тең болу керек, және HB мен AC векторларының скаляр көбейтіндісі 0-ге тең болу керек екен. Осы есепті балалар арғарай жалғастыратын болса, яғни BC векторы ол HC векторы мен HB векторының айырымына тең. Ал AC векторы ол HC векторы мен HA векторының айырымына тең екендігін ескерсек, онда орнына алып барып қою арқылы келесі теңдікті аламыз. Яғни HA векторы көбейтілген HC азайтылған HB векторлары. Мұндағы скаляр көбейтінді тең 0 болу керек. Және HB векторы ол HC мен HA векторының айырымының скаляр көбейтіндісі 0-ге тең болу керек. Яғни біз BC мен AC векторларын балалар HC, HB, HC, HA арқылы өрнектелгенін апарып қойдық. Немесе балалар, келесі осы біз вектордың қасиеттерін пайдалану арқылы келесіні алады екенбіз. HA векторы көбейтілген HC векторы, яғни скаляр көбейтіндісі тең, ол HA мен HB векторларының скаляр көбейтіндісіне, яғни мына екі көбейтіндіні келесі бетке алмастырдық. Және келесі теңдіктен HB векторы мен HC векторының скаляр көбейтіндісі тең, ол HB мен HA векторларының скаляр көбейтіндісіне. Осы теңдіктерден балалар қарасаңыздар, бізде оң жақтары не екен? Тең екен. Осы теңдіктерді енді қалғанын теңестіретін болса, HA мен HC векторларының скаляр көбейтіндісі тең, ол HB мен HC векторларының скаляр көбейтіндісіне теңдігін аламыз. Демек, HB азайтылған HA векторы ол көбейтілген HC векторына тең 0 болу керек. Немесе AB, яғни мындағы HB азайтылған HA векторын басында AB деп алдық, ол AB көбейтілген HC, яғни скаляр көбейтіндісі 0-ге тең екендігі шығады. Демек, HC кесіндісі AB қабырғасына перпендикуляр, яғни HA, HB, HC түзулері H нүктесінде қиылысады. Олай болса, үш бұрыштың биіктіктері бір нүктеде қиылысады екен. Бүгінгі сабақта векторларды есептер шығаруда қолдануды үйрендіңіздер. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жергілікті белдеулік және бүкіл әлемдік уақыт. Бүгінгі сабақта әртүрлі географиялық ендіктегі аспан сферасының қозғалысы туралы түсінеміз және жергілікті белдеулік және бүкіл әлемдік уақытты сәйкестендіруді үйренеміз. Аспан сферасының қозғалысы. Біз жер ғаламшарында болғандықтан жердің пішіні шар тәріздес. Енді
біз осы жер бетінде тұрғаннан кейін аспан сферасы қалай көрінетінін қазір қарастырамыз. Біз, яғни, әртүрлі географиялық ендікте орналасуымызға байланысты, аспан сферасының көрінісі де, яғни, жұлдыздардың көрінісі де бізге әртүрлі көрінеді. Мысал ретінде айтатын болсақ, мысал ретінде, біз жер шарының солтүстік полюсінде орналастық делік. Орналасқан сәтте бізге аспан сферасы, яғни, жұлдыздар қалай көрінеді. Оны анықтау үшін біз аспан сферасының құрылымына назар аударайық. Яғни, біз жер шарының полюсінде орналасқан сәтте біздің дүние полюсы, дүние полюсының ойсы бізде зениттік нүктемен сәйкес келеді. Және де аспан сферасының экваторы ол көкжиек сызығына сәйкес келеді. Сол себептен біздегі шоқ жұлдыздар, яғни жұлдыздар көрінісі бізге батпайды және тумайды дейміз. Яғни олар белгілі бір биіктікте ғана орналасады. Орта ендіктегі жұлдыздардың тәуліктік қозғалысы. Енді жаңа біз қарастырған кезде ол жердің полюсындағы орналасқан адамның, яғни бақылаушының аспан сферасын бақылауын қарастырдық. Енді біз солтүстік полюстен экваторға қарай жылжып бара жатырмыз. Яғни орта ендіктегі бақылаушының аспан сферасын қалай бақылайтынын қарастырып көрейік. Ол сәтте бізге мына суретте көрініп тұрғандай, яғни біздің дүние осы ол зениттік нүктеден үлкен қашықтыққа, яғни үлкен бұрышқа ауытқиды. Сәйкесінше аспан экваторда көкжиектен үлкен бұрышқа ауытқитын болады. Экватордағы жұлдыздардың тәуліктік қозғалысы. Енді біз солтүстік полюстан орта ендіктен өтіп экваторға келдік. Енді бақылаушының экваторда орналасқан жерінен аспан сферасы, яғни жұлдыздардың бейнесі қалай көрінетінін қарастырайық. Яғни мына суреттен көріп отырғандығыңыздай, бақылаушы жер экваторында орналасқан. Ол кезде дүние полюстері, яғни көкжиек сызығымен дәлме-дәл сәйкес келеді. Яғни оның оңтүстік және солтүстік полюстері дәл көкжиек сызығымен тең болады. Және де аспан сферасы зенит арқылы өтеді. Бұл жағдайда және жұлдыздарды бақылаған кезде бізде барлық екі жарты шар, яғни аспан сферасының екі жарты шарындағы солтүстік, оңтүстік жарты шарындағы жұлдыздардың барлығын біз бақылай аламыз бұл жерден. Шырақтардың шарықтауы немесе кульминациясы. Яғни жаңа біз өткеніміздей орта ендіктерде орналасқан жарық шоқтарының айналуы, яғни аспан сферасындағы орналасуын бақылаған сәтте біз осы шарықтауды байқаған болатынбыз. Яғни шырақтардың шарықтауы дегеніміз не? Бұл яғни шырақтардың орнында ол күн болуы мүмкін немесе жұлдыздар болуы мүмкін. Яғни шырақтардың көкжиек сызығынан ең жоғарғы немесе ең төменгі нүктеде орналасуын біз шырақтардың шарықтауы деп атаймыз. Және бұл шырақтардың шарықтауы аспан меридианы арқылы өткен кезде байқалады. Аспан меридианы дегеніміз ол, яғни дүние осы арқылы және де аспан экваторы арқылы кесінді қосылған сызықты біз аспан меридианы деп атаймыз. Енді мына суретте қарап отырғаныңыздай, көкжиек сызығынан жоғары көтерілген бөліктегі шарықтау түрін ол жоғарғы шарықтау деп атаймыз. Ал енді төменгі бөлікте орналасқан шырақтарды төменгі шарықтау деп атаймыз. Зениттен оңтүстікте орналасқан шырақтың биіктігі және шарықтауы. Яғни бұл жерде көрсетілген суретте бізде H бұл, яғни шырақтың орналасқан жерінен көкжиекке дейінгі бұрыштық шама. Бұл бізде шырақтың биіктігі деп аталады. Ал енді дүние полюсінің биіктігі ол бізде дүние полюсі мен көкжиек сызығының арасындағы бұрыштық шама. Ал біздегі фи бұл географиялық ендікке сәйкес келеді. Сигма бұл яғни еңістік. Шырақтың, яғни көкжиекке немесе дүние осына немесе аспан экваторына қатысты бұрышы бұл бізде сигма еңістігі деп аталады. Бұл жерде біз шырақтың биіктігі мен шарықтау шегін анықтауды қарастырамыз. Яғни біз жаңа алдыдағы суретте көргеніміздей, дүние осының биіктігі ол бізде географиялық ендікке сәйкес тең болған болатын. Енді көкжиек, яғни NS аралығы және аспан экваторы Q және Q1 аралығы. Осы екі аралықтағы бұрыштың шамасы бір-біріне тең екенін мына суреттен көріп отырмыз. Яғни мына бұрышқа тең болып тұр. Сәйкесінше біз 180 азайтылған фи, азайтылған 90 градус және 90 градус азайтылған фи. Бұл яғни жаңа көкжиек пен аспан экваторы арасындағы бұрыштардың тең екендігін көрсетеді. Енді шырақ биіктігі мен шарықтау шегі. Ол яғни мына бұрышқа тең. Біздегі негізгі шырағымыз ол M нүктесінде орналасқан. Яғни жаңа айттық, M
OS бұл яғни біздің шырақтың еңістігі. Бұл яғни формула мына жердегі суреттен көріп тұрғанымыздай бізде M O Q1 және Q1 O S екі бұрышының қосындысына тең екенін көріп отырмыз. Бұдан бізде шырақ еңістігі, яғни сигма бұрышының мәнін M O Q1 арқылы табаламыз. Осыдан ары қарай бізде шырақтың биіктігі мен шарықтауы, яғни ашты 90 градус азайтылған фи қосылған сигма арқылы табуға болады. Жергілікті белдеулік және бүкіл әлемдік уақыт. Үлкен және кіші уақыт аралықтарын есептеу үшін бізде астрономиялық құбылыстармен өте тығыз байланысты есептеу әдістері болады. Бұлардың қатарында, яғни аспан денелерінің қозғалысына негізделген уақыт бірліктерінің қатарында негізгі уақыт бірліктері деп атаймыз оны, тәулік, ай, жыл есептелінеді. Яғни тәулік дегеніміз бұл жердің өз өсінен айналуы, бір рет айналуы. Ал ай дегеніміз, яғни ай фазаларының өзгерісіне негізделген. Ал жыл дегеніміз, яғни бізге таныс 4 жыл мезгілінің ретімен өзгеруі, яғни ауысуы дейміз. Енді тәулік дегеніміз, жалпы тәулік бұл негізгі өлшем бірлігі ретінде алынған. Тәулік дегеніміз жердің қандай да бір аспан сферасында алынған бір нүктемен салыстырғандағы өз өсінен бір рет айналу уақытын айтамыз. Нақты және орташа күн тәулігі. Күн шырағының орталық нүктесінің шарықтау сәті ең жоғарғы нүктеде болғанда, көкжиектен ең жоғарғы нүктеде орналасқан кезінде біз оны тал түс деп атаймыз. Ал енді ең төменгі шарықтау шегінде орналасқан сәтін түн ортасы деп атаймыз. Осы аралықтағы екі аттас шарықтау аралығындағы уақытты біз нақты күн тәулігі деп атаймыз. Бірақ бұл негізі тұрақты болмайды. Сол себептен бізде жалпы астрономияда орташа күн тәулігі деген шаманы енгіземіз. Бұл яғни орташа күн тәулігі шамасы бір жылдағы жердің өз-өзінен айналу мерзіміне, яғни уақыт аралығына негізделген жорамал мән. Яғни 24 сағатты аламыз біз. Мұндай тәулік жыл бойы тұрақты болмайды. Сол себептен біз орташа күн тәулігі деген шаманы қолданамыз. Яғни ол бізде бекітілген 24 сағаттық уақыт. Белдеулік уақыт. Күннің аспан меридиан арқылы өту сәті бақылаушының географиялық орнына байланысты екенін бағана біз жарық шоқтарын қарастырған кезде өткен болатынбыз. Яғни әртүрлі географиялық ендіктерге байланысты аспан сферасындағы жұлдыздардың шоғы әртүрлі көрінетінін біз қарастырдық. Енді бақылаушы шығысқа қарай жылжыған сайын күннің меридианнан өтуі батыстағымен салыстырғанда тезірек болады, яғни ертерек өтеді. Күннің меридиан арқылы өту сәті бізге жергілікті орынның күн уақытын береді. Бұл яғни біз басқа географиялық ендіктерге, белдеулерге ауысқан кезде уақытты есептеуге кедергі келтіреді. Сол үшін бізде белдеулік уақыт деген ұғым енгізілген. Яғни жер шарын біз 360 градус деп есептейтін болсақ, оны біз 15 градустан 24 сағаттық белдеуге бөлеміз. Жалпы сағаттық белдеулер 24 сағат. Тарихи дерек. Енді мынадай бір қызықты тарихи дерекке назар аударайық. Бұл яғни өзімізге танымал саяхатшы Фернан Магеланның бүкіл дүние жүзін айналу саяхатында болған оқиға болатын. Яғни Фернан Магелан бүкіл дүние жүзін аралап шыққан саяхатында шығысқа қарай бағыт алған болатын. Біз білеміз және шығысқа қарай айналған кезде, яғни біз орын ауыстырған кезде әртүрлі географиялық ендіктерге орын ауыстырамыз. Сол сәтте бізде шығыстағымен салыстырғанда батыстағы күн қалып қойып отырады, уақыты қалып қойып отырады. Яғни Фернан Магеллан саяхат жасаған сәтінде әр күн сайын бір сағаттан алдыға озып отырған негізгі уақытынан. Одан кейін 1521 жылы ол бастапқы орнына қайтып келген кезде, яғни біздегі жаңағы теңіз корабльдеріндегі журнал бойынша, күнді есептеу журналында бізде негізгі бойынша ол бейсенбі күні болуға тиіс еді. Бірақ ол жергілікті уақыт жұманы көрсетіп тұрды. Бұндай бір түсініксіз сәтті бұл Фернан Магеллан және оның серіктері басынан өткізген болатын. Яғни бұл жерде біз белдеулік уақыттың қаншалықты маңызды екенін түсіне аламыз. Нөлдік меридиан. Жаңа айтып өткенімізде бізде жер шары 24 сағаттық белдеуге бөлінген. Бұл яғни нөлінші меридиан бізде Англия қаласында орналасқан, яғни Лондон қаласының маңындағы Гринвич обсерваториясы арқылы өтеді. Нөлдік меридиан арқылы өтетін орташа тәуліктік уақытты біз бүкіл әлемдік
уақыт деп атаймыз. Яғни UT, Universal Time дейміз. Бұл жерде, яғни бүкіл әлемдік уақыт 0-1 меридиан. Ары қарай шығысқа қарай бізде 15 градус сайын бір-бір меридианнан қосылып отырады. Яғни меридиандардың ретімен. Бұл жерде бізде белдеулік уақытты қалай табу формуласы көрсетілген. Яғни TN бұл бізде белдеулік уақыт. Ол табу үшін біз бүкіл әлемдік уақытқа меридиан және сағаттық немесе сағаттық белдеудің реттік санын қосып отырамыз. Ал енді екінші формулада бұл да белдеулік уақытты табу формуласы. Бұл жерде яғни бұл географиялық ендікке байланысты табу формуласы. Енді Қазақстан территориясы арқылы өтетін сағаттық белдеулерге назар салайық. Картада көріп тұрғанымызда, яғни еліміз арқылы өтетін сағаттық белдеу, яғни UTC плюс 5, UTC плюс 6, яғни 5-ші және 6-ші сағаттық белдеулер бізде елімізде өтіп тұр. Яғни бұл жерде Астана уақытымен Батыс Қазақстанда бір сағат айырмашылығы барын бұл жерден байқауға болады. Сонымен оқушылар, біз бүгінгі сабақта әртүрлі географиялық ендіктегі аспан сферасының қозғалысы туралы түсіндік, және жергілікті белдеулік, және бүкіл әлемдік уақытты ажыратуды үйрендік. Назар аударғандарыңызға рахмет, сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабақ зертханалық жұмыс, ішкі факторлар, жапырақ бетінің ауданы және оның өсімдік көлеміне қатынасының транспирация үдерісінің әсерін зерттеу. Бүгінгі сабақта ішкі факторлардың транспирация үдерісіне әсерін зерттейміз. Өздеріңіз білетіндей, өсімдіктер жалпы тірі ағзалар патшалығының бір бөлімі болып табылады. Өсімдіктер де басқа тірі ағзалар секілді сыртқы ортаның әртүрлі факторларына бейімделген. Сол бейімделушіліктің нәтижесінде пайда болған өсімдіктердегі үдерістің бірі транспирация үдерісі. Транспирация үдерісі өздеріңіз білетіндей өсімдіктің тамыры арқылы топырақтан суды сіңіріп, жапырақты суды буландыруы. Және осы транспирация үдерісіне әсер ететін факторларды біз өткен сабақтарда қарастырған болатынбыз. Бүгінгі сабақта осы транспирация үдерісіне әсер ететін ішкі факторларды қарастырамыз. Транспирация үдерісіне әсер ететін ішкі факторлар – буланатын беттің ауданы, лептесік мөлшері және де жабын ұлпасының өзгеруі. Буланатын беттің ауданы жалпы жапырақ тақтасының ауданына тікелей тәуелді. Жалпы өсімдіктерде жапырақтардың саны аз болатын болса, олардың беттік аудандары көп болады. Ал егер де жапырақтарының саны өте көп болатын болса, олардың беттік ауданы қысқа болады. Мысалы, үлкен емен ағашын қарайтын болсаңыздар, бір үлкен емен ағашында 100 мыңға дейін жапырақ тақтасы болады. Ал дәл сол секілді үлкен қарағай ағашында 100 мыңнан миллионға дейін жапырақ тақтасы болады екен. Себебі олардың жапырақтары ұсақ, және де қылқандар да жапырақ болып есептелінеді. Сондай-ақ кейбір өсімдіктердің жапырақтары үлкен болып келеді. Әсіресе құрғақ жерлерде өсетін өсімдіктердің жапырақтары тіпті жерді бірнеше рет қаптауға дейін жетіп жатады екен. Лептесіктердің мөлшері. Транспирация үдерісіне лептесіктердің мөлшері де орасан зор әсер етіп отырады. Жалпы лептесіктердің мөлшері жапырақ тақтасының 1%-ін құраса да, лептесіктер өте көп мөлшерде суды буландырады. Мысалы, бір тал қайың ағашы жақсы суғаратын болсақ, олар бір күнде 50 литрге дейін суды буландырады екен. Ал емен ағашы болса, 60 литрге дейін суды буландырады. Ғалымдардың зерттеуі бойынша орман шыршасы, 1 гектар орман шыршасы жылына 2240 тонна суды буландырады екен. Демек, лептесіктердің мөлшері маңызды көрсеткіш болып табылады.
Жабын опасының өзгеруі. Негізінен, құрғақ жерде тіршілік ететін өсімдіктердің басым көпшілігі барынша транспирация үдерісін шектеуге тырысады. Сол себептен де олар жабын ұлпаларын өзгерткен. Мысалы, олар жабын ұлпаларында сыр қабықтар, сондай-ақ балауыздар түзіп отырады. Мысалы, шегіргіл және де тасжарған өсімдіктерін қарайтын болсаңыздар, олардың жапырақ тақтасында және де күлтелерінде түктер пайда болған. Олардың әсерінен өсімдікте транспирация үдерісі өте баяу жүреді. Өсімдіктер суды барынша баяу буландыруға бейімделген. Мысалы, қарағай өсімдігін қарайтын болсаңыздар, олардың жапырақтарында балауыздар бар. Ол соның әсерінен суды өте баяу буландырады. Ал бүлдірген өсімдіктерінің жапырақтары ұсақ терілі жапырақтар болып келеді. Ал селе өсімдігін қарайтын болсаңыздар, олардың жапырақтары түтік тәрізді орналасқан. Ол соның әсерінен суды өте баяу буландырады. Ал кактус өсімдігін қарайтын болсаңыздар, олардың жапырақтары тікенге айналып кеткен. Ал бидай өсімдіктері өздерінің жапырақтарын қырымен күнге қарай бағытталып тұрады. Соның әсерінен бидайда транспирация үдерісі баяу жүреді де, олар өз бойында суды қалыпты деңгейде ұстап тұрады. Ал фиалка өсімдігін қарайтын болсаңыздар, олардың жапырақ тақтасы төмен орналасқан. Осылайша олар күннен қорғану арқылы булану үдерісін баяулатады. Өсімдіктерді суды сақтауына байланысты бейімделушіліктер пайда болған. Сол бейімделушілігіне байланысты өсімдіктерді бірнеше топтарға жіктейміз. Олар гидрофиттер, галофиттер, мезофиттер және де ксерофиттер. Енді олардың ерекшеліктеріне толығырақ тоқталып өтейік. Гидрофиттер. Гидрофиттердің басты ерекшелігі олардың төменгі бөлігі суда орналасады. Мысалы, өздеріңіз көріп тұрғандай, қамыс, қоға, күріш өсімдіктерінің төменгі бөлігі суда орналасады. Ал галофиттер, олар сор және де сортаң жерлерде өсуге бейімделген өсімдіктер. Мысалы, жусан, жыңғыл, салероз өсімдіктері. Олар сор және де сортаң жерлерде өсуге бейім. Ал мезофиттер. Мезофиттер деп тұрғанымыз, ылғалдылығы орташа мөлшерді қажет ететін өсімдіктер. Оларға алма ағашы, итмұрынды, сондай-ақ бұталы ағашты, және де мәдени өсімдіктерді, ауыл шаруашылық дақылдарын жатқызамыз. Оларға ылғалдылық орташа мөлшерде қажет. Ксерофиттер. Ксерофиттер олар шөлді және шөлейтті аймақта тіршілік етуге бейімделген өсімдіктер. Олардың көпшілігінің тамыры өте тереңде орналасқан. Олардың тамыры тіпті жерасты суларына дейін жетеді. Және осы топқа жататын өсімдіктер өзінің бойындағы судың 50% жоғалтып алса да, тіршілік етуге ары қарай тіршілігін жалғастыра береді. Ондай өсімдіктерге сексеуіл және де жантақ өсімдіктерін жатқызамыз. Және бұл өсімдіктердің тамырлары терең орналасқан. Ал жантақ өсімдігі өзінің бойында транспирация үдерісін баяулату үшін олардың жапырақтары тікенге айналған. Ал енді транспирация үдерісіне ішкі факторлардың әсерін зерттеп көрейік. Зерттеу мақсаты – ішкі факторлардың транспирация үдерісіне әсерін зерттеу. Қажетті құрал-жабдықтар – өсімдік, су, колба және де полиэтилен пакеті. Ал енді жұмыс барысына кірсейік. Біз алдымен екі түрге жататын өсімдікті таңдап алдық. Бірінші түр – спатифилиум өсімдігі, ал екінші түр ретінде біз фикус өсімдігін таңдап алдық. Бұл екі өсімдікке алдымен суды құйдық, және де олардың бір-бір жапырақтарына колбаны кигіздік, және колбаның аузын полиэтилен пакетімен жаптық. Бұл екі өсімдікті бір күн бұрын өсім терезенің астына, яғни жарыққа қойып қойдық. Бір күн өткеннен кейін бақылайтын болсаңыздар, бірінші түр өсімдіктің колбада будың пайда болғанын байқаймыз. Демек, бұл өсімдікте транспирация үдерісі қарқынды жүреді. Ал екінші өсімдіктегі колба құрғақтыр. Демек, бұл өсімдікте транспирация үдерісі баяу жүреді. Ал енді тәжірибе нәтижесін бірге талдап көрейік. Демек, бізде бірінші зерттеу нысанымыз спатифилиум өсімдігі ылғалды жерде өсуге бейімделген, ал фикус өсімдігі құрғақшылыққа төзімді. Ал енді білімімізді жинақтау үшін тапсырма орындап көрейік. Бірінші тапсырма.
Суреттегі өсімдіктердің топтарын анықтаңыз. Жауабы. Бірінші өсімдік – жантақ өсімдігі. Олар ксерофиттер тобына жатады. Демек, шөлді және де шөлетті аймақтарда тіршілік етуге бейімделген, және олардың жапырақтары тікенге айналған. Келесі өсімдік – алма ағашы. Алма ағашы мезофиттер тобына жатады. Демек, олар ылғалдылығы орташа аймақта тіршілік етуге бейімделген. Және мезофиттер тобына, өздеріңіз білесіздер, мәдени өсімдіктер, ауыл шаруашылық дақылдары, бұталы, ағашты өсімдіктер жатады. Келесі суретте қамыс көрсетілген. Қамыс ол гидрофиттер тобына жатады. Өздеріңіз білетінде гидрофиттер тобына бізде төменгі бөлігі суда тұратын өсімдіктер жатады. Мысалы, қоға, күріш және тағы басқа өсімдіктер. Келесі суретте бізде жантақ берілген. Жантақ олар галофиттер тобына жатады. Галофиттер тобы, өздеріңіз білесіздер, сор және де сор таң жерлерде өсетін өсімдіктер. Келесі өсімдік жусан өсімдігі. Жусан өсімдігі де галофиттер тобына жатады. Олар да сор және де сор таң жерлерде өсуге бейімделген. Сонымен сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта өсімдіктің суды сақтауға бейімделуіне байланысты жіктелуін білдік. Және ішкі факторлардың транспирация үдерісіне әсерін зерттедік. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!